Құрметті ата-аналар, қымбатты бүлдіршіндер, Орал қалалық кітапханалар жүйесі кітапхананың әлеуметтік желілерінен әр аптаның сәрсенбі күні балаларға арналған ертегілер әлемі жобасы бойынша қызықты ертегілерді тыңдауға шақырады. Балаларға арналған ертегімізді бастаймыз. Кел балалар, тұрмаңдар, бізде қызық томан бар. Қашанда тамашаның көркекен Түрлі-түрлі ертегі тола бойды ертеді Ерте өткен ерлердің ерлігісін шертеді Ерте-ерте-ертекен ешқашаны бірдеген Ертегісіз қашанда тамашаның көркекен Сәлеметсіздер ме балалар? Бүгінгі тыңдайтын ертегілеріңіз бауырсақ. Ерте заманда бір шал мен кемпір өмір сүріпті. Бір күні шал кемпіріне: "Маған бауырсақ пісіріп берші" деді. "Неден пісірем? Үйде көптен бері ұн жоқ" деді. "Әй кемпірім-ай, сен қамбаны сыпырып, қуыс мүйісін қырып, Осылайша қалған құтқан онды жинап алсаң, бір бауырсаққа жетіп қалар." Кемпір шалдың айтқан істейді. Қамбаны сыпырып, қуыс мүйісін қырып, әзер дегенде екі ұстай он жинап, қаймаққа қамыр елеп бауырсақ жасайды. Пешін жағып, табасына май құйып, бауырсақты пісіруге қояды. Көп ұзамай, үй үшін тәтті нан салып кетеді. Бауырсақ әп әдемі болып пісті. Тегіс, домалақ, сырты қызарып жетті. Шал оны бірден жеп қояйын десе, бауырсақ тым ыстық екен. Кемпір бауырсақты суытайын деп, терезенің алдына қойды. Жата-жата жалыққан бауырсақ, терезеден жерге, жерден шөпке, шөптен жолға түсіп, әрі қарай домалай жөнелді. Бауырсақ домалай-домалай көк шалғынды, кең даланы кезіп, қараңғы орманға домалап кете берді. Орманда оған қоян кездесті. "Бауырсақ, бауырсақ, мен сені жеймін" деді оған қоян. "Қоян, сен мені жеме, мен саған өлең айтып беремін, одан да соны тыңда. Мен атамнан да кеттім, мен әжемнен де кеттім, сеннен де қоян, оп оңай кетіп қаламын" деп әрі қарай домалай жөнелді. Қоян тұрған бойда қала берді. Бауырсақ соқпақ пен домалап келе жатса, оның алдынан қасқыр шыға келді. "Бауырсақ, бауырсақ, мен сені жеймін" деді қасқыр. "Қасқыр, сен мені жеме, мен саған өлең айтып беремін" деп әндете бастады. "Қырып жинап, нан елеп, мені әжем пісірді, терезенің алдына қойып еді суытып, терезеден секіріп, жолға шықтым ерігіп, атамды кеттім қалдырып, әжемді кеттім қалдырып, кездестірдім қоянды, оны да кеттім қалдырып, енді сенен де кетемін." Осыны айта сала бауырсақ, әрі қарай зымырай, домалай жөнелді. Қасқыр тұрған бойында қала берді. Бауырсақ орман ішімен домалап келе жатса, алдынан аю шығады. "Бауырсақ, бауырсақ, мен сені жеймін" деді аю. "Жоқ, аю аға, сен мені жеме, мен саған өлең айтып беремін" деді бауырсақ. "Қырып жинап, нан елеп, мені әжем пісірді, терезенің алдына қойып еді суытып, терезеден секіріп, жолға шықтым ерігіп, атамды кеттім қалдырып, әжемді кеттім қалдырып, кездестірдім қоянды, оны да кеттім қалдырып, одан қасқыр жолықты, оны да кеттім қалдырып, сенен де аю кетемін" деп бауырсақ одан әрі қарай домалай жөнелді. Аю жолына қарап қала берді.
Bağırsak domalap kele jatsa, aldınan tülk şıgadı. Bağırsak, bağırsak, men seni jiyemin, deydi tülkü. Jok tülkü jan, sen meni jeme. Sen äweli menin öleñimdi tıñda, deydi bağırsak. Oğan ku tülkü bılay, deydi. Men öleñdi kuana tıñdar edim. Bırak kartayıp, kulağım naşar esteydi. Sen menin tımsığıma otur da ayta ğoy, dedi. Tülkünün tımsığına oturup bağırsak öleñin bastadı. Atamdı kettim kaldırıp, äjemdi kettim kaldırıp, kezdestirdim koyandı, onu da kettim kaldırıp, odan kasqır joluqtı, onu da kettim kaldırıp, ayu şıqtı aldımdan, onu da kettim kaldırıp, ''Yendi tülkü senen de getemin'' deyip, aytıp ülgergen solak eken, tülkü ağızın aşıp, tisterin aksaytıp, bağırsaqtı jıttıp jiberdi. Ayaqtaldı osı men, bizden kızıq ertegi, ertegi'nin aqılın zerekterin toqıdı. Bağırsaq kanşa kumun dese de, odan da ku tülkü tabıldı. Osı men, бүгінгі ертегіміз аяқталды. Зейін қойып тыңдағандарыңызға рахмет. Келесі сәрсенбі 20:00-де ертегілер әлемі сіздерді күтеді.